Су тасқынан зардап шеккендерге үкімет тарапынан көмек көрсетіледі. Солтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапармен барған Олжас Бектенов осылай деді. Бүгінде өңірдегі 87 елді мекенде су тасу қаупы бар. Осыған байланысты премьер-министр Петропавл және Сергеев су торабының қазіргі жағдайын тексеріп, бірқатар тапсырма берді. Апатты жағдайдағы көпірлердің мәселесін шешу үшін жол қозғалысын реттеу жағы қарастырылды. Үкімет басшысы өңір әкімдігіне жағдай ушыққан жағдайда жедел әрекет ету тапсырды. Қазір еліміз бойынша бірнеше республикалық және облыстық жедел штаб жұмыс істеп тұр. Оған 4000-ға жуық адам мен 1300-ден астам техника жұмылдырылған. Жалпы өздеріңіз білесіздер, еліміз бойынша су тасқыны болып жатыр қазір кейбір өңірлерінде. Сондықтан қазір жеке құрам техника барлығы жұмылдырылды, бірақ та енді жағдай күрделі, барлық жұмыстар қазір жүріп жатыр. Зардап шеккен адамдарды көмек көрсетіледі. Көмексіз, үкіметтің көмегінсіз, назарынсыз ешкім қалмайды. Сондықтан өз солтүстік Қазақстанда да осындай шаралар қабылдау керек. Түсінікті. Алдын алу.